Жалпы Қазақстанда ғылым бар ма? Қазақстанда ғылым неге жоқ, бар. Бізде бұрынғы ұлттық ғылыми академиясы, академия бар екенін білемін. Ғылым бар ма бізде? Ғылым өте көп. Біз мынау әлемдік мәселелер талқылап жатырмыз ғой енді. Клондау дейміз. Бұл ақшта, Европада айналысып жатқан мәселелер, иә, мысалы жаңағы. Андронды коллайдер дейміз, бұл Швейцарияда. Қазақстанда ғылым бар ма? Білмеймін, мен сенбеймін оған. Жаңа сіздің сөзіңіз маған ұнады өте, бірақ айттыңыз, ғылым ешкімге бағынбайды, бұл ішкі ізденісіне, адамның өзінің талантына, талабына байланысты мәселе дедіңіз, иә? Оны тежеу мүмкін емес. Адам бұл творчество, бұл шынайы ізденіс адамның ішінде. Ал енді қазақтың баласы осындай ізденіске кәдімгі өмірін арнағысы келген. Сол не істеу керек? Мысалы, клондаумен айналысқысы келетін қазақтың баласы керемет дарынды болсын, иә? Немесе жаңағы антиматерия дейміз ғой, антизаттарды зерттегісі келетін физикада қазақтың баласы. Қазақстанда жүріп осы мәселелермен өзін жүзеге асыра ала ма, өзінің потенциалын? Менің ойымша ол мектепте жақсы басты нәрселерді игеріп, ағылшын тілін оқып шетелге кету керек. Қазақстанда ондаймен айналысу мүмкін емес. Неге? Себебі 50 мың теңгеге істейсіз ба? Істемейсіз. Мен шетелде оқып келдім, институт ядерной физикаға бардым, Алматы қаласында, Алатау поселогында. 60 мың теңге жалақы. Ол жерде ғылыммен айналысып отырған совет өкіметінен келе жатқан адамдар. Бірақ та қанша бол тәуелсіздік алғанға, содан бері сол институтта бір жаңалық ашты ма? Ашқан жоқ. Қайта керісінше дағдарыс. Кезінде 95%-тік обогащенный уранмен жұмыс істейтін болса, қазір 5%-ке түсіріп тастады. Неге? Себебі ондай үлкен содержаниедағы уранмен жұмыс істеу үшін қажетті қауіпсіз нәрселер сақталу керек. То есть, мысалы, террористік актілерге қарсы және тағы да. Ол үшін ақша керек. Ақша бөлінбейді, ақша жоқ. Сондықтан керісінше оның бәрін түсіріп тастады, шетелге шығарып тастады, жауып тастадық. Бұл айтқанда, менің ойымша қазір материалды база ондайға жоқ. Сондықтан егер қазақ бала шынымен сондайға ұмтылса, шетелдегі қолданған білімін алып, сол жерде оқып, дамып, сол жерде жетілу керек. Бізде әлі қазақ қоғамы, Қазақстанда ондай платформа әлі дамыған жоқ. Мен енді барлық ғылым атынан айта алмаймын. Мен өзім биолог болғасын, жаңа бізде мына үлкен-үлкен институттар бар, бұрынғы ғылым академиясынан қалған микробиология және вирусология институты бар. Молекулалық биология институттары бар. Солар кәдімгілей іргелі ғылыммен айналысып жатыр. Иә. Енді оның жаңа бірталай нәтижелері бар. Мысалы, әртүрлі дәрі-дәрмек шығарып жатыр осы отандық. Иә. Ол да мен ойымша жетістік деп ойлаймын. Ал енді бұл жетістік пе, компромисс пе, жаңағы біз айтқандай? Мен енді шетелге кете алмағасын амал жоқ, осы жақта істеп жатқандар ма? Осында жасайды, сосын әртүрлі бағдарламалар бар ғой. Соларға қатысады. Жаңағы тек қана 50 мың, 60 мың ол грантты беріп жатқан бәрібір шетел. Дұрыс па? Жаңа мінекей Бағжан айтты ғой, жалған мораль. Жалған мораль біздің бәріміздің бойымызда. Грантты осы мемлекеттік жас өспірімдерге өсірген кезде жас ұрпақты тәрбиелегенде айтамыз. Еліңе қызмет ет, еліңе, отаныңды жақсы көр, отаныңа қызмет дейміз. Өсіп келе жатқан мысалы жаңағыдай физикадан, биологиядан, кез келген саладан өте дарынды бала өсіп келе жатыр. Сіз оған осы жақта қал, сен еліңе қызмет, осы жерде жұмыс істе дейміз бе? Әлде бар шетелге бар, сол жақтан өзіңді жүзеге асыр дейміз бе? Мен шетелге бар дейтін едім. Бізде бірде бір бизнес осы ғылымның дамуына әсер етіп жатыр ма? Мен білмеймін ондайды. Ақшта мысалы, Intel мысалға айтайық, 5 миллион доллар грант жариялайды. Маған бір жаңа күшті транзистор керек дейді. Оған әртүрлі университеттердің профессорлар өзінің жобасын ұсынады. Мен саған 5 жылда осындай істеп бере аламын, осындай істеп бере аламын деген сияқты. Intel қарайды да, жақсы, MIT университетінің осындай профессорына бердік 5 миллион долларды. 5 миллион долларды алған профессор 3 өзіне докторант. Ал айтады, мен 3 докторанттың оқуын төлеп бере аламын дейді. Сөйтіп грант пайда болады. Сөйтіп алады да 5 жылдан кейін зерттеулер жасайды, 5 жылдан кейін Intel-ге жаңа бір транзистор береді. Intel оны алады да Core i12 бір процессор ойлап табады. Соның арқасында өзінің сатылымын үлкейтеді, жаңа компьютер ойлап табады. Бәлкім баяғы Толстойдың Соғыс және бейбітшілік деген романда Пьер Бесухов қиналады ғой. Жақсы адамдардың басы қосылмайды. Жақсы адамдар аз өмірде, жақсы адамдар бірігуі керек деп. Бәлкім жақсы адамдарды клондау керек шығар. Адал адамдарды, жаңағыдай дипломды өтірік жазбайтындарды, пара алмайтындарды,
Жоқ, ол көмектеспейді. Бұл жерде қоғамды өзгерту керек. Мысалы, пара алатын адамды болмаса, сондай коррупцияға батып кеткен адамды ақшаға кететін болса, ол жайлап парадан ажырай бастайды. Неге? Себебі ол жерде пара мен пара туралы айту енді өте қиын. Элементарно, мысалы, полицейскімен сөйлескенде мүлдем ондай жоқ. Бізде сияқты емес ондай. Ал егер ақштағы адам бізге келсін, 4 жыл өмір сүрсін, жотам бәке, қалай өз деген сияқты әңгімелер кете бастайды. Қандай жақсы адам болса да, себебі ол шешімнің бірден бір көзі. Проблеманы шешудің бір көзі. Маған ыңғайлы, анаған ыңғайлы сөйтіп, давай келісе салайық деген сияқты сөздер кетеді. Сондықтан бұл жерде менің ойымша бірінші құндылықты өзгерту керек, болмаса көрсет. Өзгерту керек жоқ. Қазақтың құндылығы негізі ең құнды нәрсе біздегі. Соны таныту керек. Екінші мәселе қоғам ғой, сол қоғамды өзгерту керек, құндылықтарды таныту арқылы. Басқа амал жоқ. Енді былай айтатыным, мына мысалы қазақшылықты жақсы көреміз, қазақи боламыз дейміз, иә. Енді таза қазақи болып та керек жоқ сияқты. Еуропадан да бір жақсы заттарды алу керек. Иә, Азиядан да бір жақсы заттарды алу керек. Бірімізді бойымызға сіңіруіміз керек. Себебі басқа ұлттардың, басқа жаңағы мемлекеттердің жақсы жақтары бар. Сонда мысалы бойымызға сіңірсек, ол да меніңше жаман болмайтын сияқты, ондай да тенденция. Демек, мәселелерімізді шешуге клондау көмектеспейді дейсіз ғой. Иә. Көмектеспейді, өкінішке орай. Бірақ парасат майданына келіп пікір салысқандарыңызға рахмет.